Ливанда сириялық босқындар отанына қайта оралып жатыр. Эрсаль қаласындағы лагерде тұрып келген 300 адам жолға шыққан. Қазір шаһарда жағдай ушығып тұр. Өйткені лаңкестер елді мекен арқылы екі арада қару жарақ тасымалдайды. Ал мұндағы мигранттар лагерін Ливан әскерінен жасырыну үшін қолданып келеді. Негізі босқындардың сирияға оралу үрдісінің бірінші кезеңі маусымда аяқталған болатын. Ол кезде 150 азамат туған жеріне қайтып барды. Біз Эрсаль қаласында 3 жыл тұрдық. Осы уақыт бойы жақындарымыздан жырақта болып, туған туыспен көрсе алмадық. Отанымызға тезірек оралсақ екен. Соғыс өршіп тұрғанына қарамастан, туған жер әрқашанда ыстық. Оның орны бөлек.